өскенде футболист болам и суретші болам ал фортепианодан көп куранта этюд вараи ойнаймын қиындары куранда этюд вариантия бәрін үйренгене мнекей не аласың өзі мобилография саласы ұнайды м өзіме стабилизатор камерасы жақсы телефон алам, сол саламен айналысқан ұнайды сол саладағы құралдарды аламын енді бәріміз ата анамызды жақсы көреміз ғой иә сен де жақсы көресің ғой х не үшін жақсы көресің өйткені сұлу да кім сұлу мамам аха аа су папаң ше папаң сәл сұлу ма жоқ енді қандай сұлу ол красавчик мінекей көрдіңіз бе өіріп ібекімшеш демалыстың онында келіңдер демалыстың онында келеміз онында сен кішкене тышқан сияқты кен алейкум құрметті көрермендер мінекей біз дайынбыз көрермендер дейміз ба достар дейміз ба алдыда қалай дедік көрермендер достарымыз ғой көрермендер достарымыз ғой дұрыс достарымыз көрермен достарымыз көрермен біздің әке тайм бағдарламасы бүгін бұл бағдарламада өздеріңіз білесіздер әкелерімен мен сұхбаты олардың әкесі біз емеспіз біздің балаларымыз бұлар емес бірақ қызық сұхбат болатын шығар деген ойдамын бұған дейін іі ә, алдыңғы бағдарламада көрген кісілер болатын болса жанарбек аға үш бала бар деп мені балалардың қатарына қосқан болатын бүгін ондай болмасын деп костюм шолбра киіп кәдімгі галстук тағып сырым бүгінгі бағдарламаға қайын жұртынан келіп отыр мінекей пойыздан түскен бе бала емес екендігінің бір дәлелі үлкен есейген жігіт екенімді білдірейін деп маған білдіру үшін қарағандыға барып пойызбен жүріп бағдарламаға кешіп келіп отқан жайы бар неге қайын жұртыңа көп барасың сырым а неге қайын жұртыңа көп барасың мен сіздікі сияқты айтарлықтай көп бармаймын ғой негізі қайта кімнің қайын жұрты жақын сол көп барады ғой білмеймін әйтеуір қашан звондасам қайын жұртымдамын қайын жұртымдамын дейсің әйтеуір мінекей бірақ енді мәселе бүгін ол туралы емес қой бүгін мәселе бүгін маңызды қонақтарды ыыы таныстырайық бүгін өте құрметті қонақтар келіп отыр алдында да алдыңғы бағдарламада кім өздерінің балаларымен сұхбат жасаған қаласа бағдарламаға қатысқысы келсе бізге хабарласыңдар біз ұсыныстарға ашықпыз деп айтқан болатынбыз иә yeah. сондықтан біз өзіңіз айтқандай ешқандай атақ абыройына бір танымалдардың адамдардың баласы болу керек деген шарт жоқ хабарласқандардың барлығын тіркеуге тырыстық сөйтіп біздің қонағымыз кім бүгінотынбізің yeah. yeah. қонағымыз димаш ғазизханұлы атасының аты жандарбек не деген қастерлі есім таныс арқылы емес дейсіз ғойжандарбек таныс арқылы емес ғазихан шекербеков әнші балаларыңыздың баласы әнші баланың баласы әнші баланың баласы мінекей баланың да баласы бар иә баланың да баласы бар екінші біздің нұғман деген әнші балапан иә кішкентай інішегіміз жасы он үште бір қызығы бүгін димаштың туған күні екн жеті жаста құттықтап қояйық ал дмашқа деген тілектеріңіз болса комментарийғе жазып кетіңіздер б құттықтап қояйық бәреке құтты болсын димаш туған күнің құтты болсын бағана шаштаразға барғанда бір кәмпиттер алдып едім е туған күнінде кәпит аламын деп ойладың ба мінекей бұндай қымбат кәмпит жегесіңдер ма бәрекелді димаш атыңды кім қойды сенің атыңды кім папаң қойды ма атың өзіңе ұнай ма дінмұхаммед деген қандай мағына береді деп сұрадың ба кім болған дінмұхаммед қонаев деген ата болған сен кім кімге ұқсасын деп қойды атыңды жандарбек атам сияқты а жандарбек атам сияқты болсын деп қойды ма жандарбек атам сияқты болсын деп дінмұхаббат деп қойған қойғаны дабі керемет керемет а, нұғман сенің есіміңді yeah. кім қойған атам қойған есімді ә, дінге байланысты қайып қойған дінге байланысты қып дінге байланысты сен мағынасын білесің ба ма, негізі ә, мағынасын ұмытып қалдым ұмытып қалдым ба негізі жасың нешеде сенің он үште қай жақтан келіп тұрдың бүгін қаатың қағазын сықырлатпаңдар е ұрсатын болсаңда кімнің қай жақтан келіп Тарға. Тарға. Тарға тұрсың тарғап тарғаптан келіп тұрсың ә ұзын жағында тарғап ауылынан келіп тұр жасың он үште дұрыс па ба? бүгінгі бағдарламаға қалай келдің енді сен мына ғазизхан аға біздің енді танысымыз екен жақсы әншінің баласы енді сен кімнің баласысың әкемің аты алмат анамы аты саида кеше әкем айтқан кеше саған өзің айтты бізде көрдің ба бұл жобаны көп жағдайда ата аналар көреді де баласы сен өзің бұл жобаға қатысуды қаладың ба қаламадың ба мен басында білмеймін сосын әкем айтты мхм подкастқа барасың ба деді сосын жандарбек деген ағай бар соның подкастына барасың деді сөйтіпсен барамын дедің ба сосын саған өзіңе қызық па қызық емес па әкең шешті ме сен шештің бе қызық емес кете берсең болады қызық па иә несі қызық қазір не айтқың келіп тұр мысалы бүгін подкасттан өзім білмейтін мәліметтерді біліп і өзіме мотивация алып қайтқым келеді ой білмейтін әңгімені біз біліп сенде мотивация аламыз депы жақсы өте рахмет ал сенің көңіл күйің қалай туған күн күшті өтіп жатыр ма қайда бардың бүгін туған күнде қандай сыйлық алдың қаншаға келдің бірінші алтыда алтыға келдің ба бүгін сен алтыға толдың ба ой жоқ жетіге а жетіге бәсе сен жетіге, жетіге келсің, сен мойында шындықты кеше алтыда болған кеше алтыда болды бүін түіңе қарасаң жетідегі бала сияқты адамдар қартағы келмейді деген рас қой м міне көрі еіге егенін моындамай да мен де жетідемін қарашы менің атым дәулет деп бүгін саған қандай сыйлықтар берді садақ берді лего берді сосын кітап бердіжануарлар туралы саған күшті и сосын кроссовка кроссовка ок қолында садақ бар бір қолында кітап бар аяғында кроссовка бар а легоны қай жақта сақтайсың сен а міне бе көрдіңіз ба қолтүстік астыда жалпы тығуды біздің қазақтар өте жақсы жоқ адам мына жерде тұрады а садақ қолда емес садақ арқада тұрады бір бос т жерді байқап тұр ғой мына жерде тұрады қолда бұл негізі шынымен қолға алған кезде ыңғайлы болу жағынан айтып тұр ғой ана затты кроссовканы киеді садақты іледі іледі ілеөзі қолтыққа қысады енді кім өзі бүгін балаға ұқсап тұр сол енді ті жасайды да керемет бізде ғазизханның анау жаным балам тас лақтырма тағдырға жарқырап жүр көңіліңді қалдырма деген әні бүкіл осы балаға арналған болып тұр ғой жалпы ол енді ғазизхан өзімнің балама деп арнағанмен бүкіл ата аналар оны бір өз балаларына бір үндеу сияқты қабылдады содан кейін де ол ән олды енді шын арасында... д да бүкіл халықтың баласына арнаған болып тұр ғой yeah. бірақ енді негізгі кейпкер осы бала екен сен балаекенсен тағдырға sen... деген лақтырып жүрсің ей димаш сен <laughs> <laughs> <дейді>. Dimash, <laughs> сол әнді білесің ба жаным балам оны фортепианода ойнаған а сен ойнағансың ба саған арнаған ол ән иә саған арнадым сен шығардың ба сонда оны әкең шығарды ма жоқ әкем әйелін бірақ сен ойнайсың иә сен айта аласың ба сол әнді иә yeah. айтшы ал не деп оқын қайтайын саған жетпей оқырақыным ұлым саған аналдықтың тұмыртқа ақшалауы сол үшін да берілген ғұмыр саған жаным балам тас лақтырма тағдырған жарқырап жүр көңіліңді қалдырма төр сенікі түмендеуге жоқ мен тұрғанда артында мен тұрғанда алдында ах ага. ой бәрекелді аху керемет молодец күшті айтады екенсің ғой сен күшті айтады екенсің ғой енді өткенде өз кім боласың сен қара сенің атаңның аты жандарбек екен жандарбек деген ақын бар ііы өзіңнің атың димаш екен димаш деген енді ел басқарған кісі президент болған кісі дұрыс па сенің папаң ғазизхан ол әнші енді өскенде кім боласың президент боласың ба ақын боласың ба әнші боласың ба өскенде футболист боламын и суретші боламын футболист и суретші екеуі де боласың ба или егер футболды сәтсіз ойнап жатсаң қоянның суретін салып басқа жаққа кетесің иә жоқ қоспаймын а қоспайсың ба или А, акіфутблис басқа жақта сурет салғыш басқа жақта көрдіңіз ба яғни ол бірінші тайм мен екінші тайм ортасында сурет салып отырды, демалып отқанда мінекей көрдіңіз бе Нұрман, сен өскенде кім боласың мен бизнес бизнесмен болғым келеді қазіргі таңда жеңіс есенгелдін деген бизнесменнің қазақ қазақстандағы тұңғыш балалар бизнес мектебінде оқимын мхм қанша уақыт болды оқып жүргеніңе сегіз айдай болды ол жақта не нй бір ай қалды сол бір айдан кейін бітеді қаржылай еркіндікке шығуды үйретеді енді кәсіптің түрікөп қойыыы бұрын енді сырым біздің бала кезімізде мектепте кім боламын дейтін шығармалар жазатын едік қой қазір енді балалар үй тапсырмасын бізбен ақылдасқан кезде ондай тапсырма көрмейміз бір түсініксіз тапсырмалар ғой қазір балалар бір армандамай ма қиялдамай ма әйтеуір әлде барлық нәрсе дайын болғаннан кейін көздеріне көрініп тұрғаннанн шығар енді біздің заманмызда кәсіпкер боламын деген кәсіпкердің не екенін отыздан асқан кезде енді түсініп он кәсіпкер әлі... болу керек екен ғой сондай екен ғой деп жатырмыз ғой міне балалар қазір н үшке келсе де кәсіпкер боламын қаржылай еркіндікке шығамын деген бір терминдерді қолданып сөйлеп қаржылай еркіндік деген не дейін, сонда нұғыман ған йқұлдықта жүрмедің қаржылай еркіндік дегеніміз ақшадан қиналмай ы мысалға бір жұмыс болып шетелге шығу керек болса шығуға мүмкіндігің болатындай адам yeah. кез келген уақытта кез келген уақытта қалаған жеріңе димаш қаржылай еркіндік деген не ақша ақша деген не ақша деген жақсы нәрсе ма ақша деген ақша деген жақсы нәрсе ме жаман нәрсе ма жақсы несі жақсы оның неге жақсы ақша деген оның сандары бар да мінекей маң он мың жиырма мың дегендей бар саған әкең анаң үйде ақша бере ма иә береді қанша ақша береді көп ақша береді не аласың сен дүкенге барғанда не аласың ол ақшаға кәмпитті өзім білемін ғой ө сенң жатысың бар ғой ақшасы көп адамға ұқсайды негізі иә айтпай жатыр негізінде мен өзім жеті жүз мың ақшам болғанда уже электр гитара аламын а электро гитара аламын дейсің мақсаты бар да байдың балс бай болады гайдың бас гай болады дегендей әншінің бас гитара гитаралмғанда не болаы электр гитара аламын деп отыр енді сен футболистбоамын деп ватрсың суретші боламын деп жатсың электр гитара не керек бар саған әшейін үйде ойнатамын ғой бір жаққа барып ойнамаймын ғой үйде әшейін үйде ойнағанның өзін уже ойлап жатыр дейсің ғой домбыра алмайсың ба сен қазақсың ғой неге домбыра сатып алмайсың қазақтар бірінші домбыраны алады одан кейін гитара фортепиано алады ғой неге сен домбыра алмайсың домбыраны ойнаймын негізі мхм бірақ бір рет қана ойнаймын бір ғана нәрсені ғана ойнаймын бір ғана ма бір ғана ма мм бір ғанад ғой бір ғана көрдіңіздер ма ал фортепианон көп куранта этюд вариац дегенде ойнаймын қиындар куанда юд вариатия бәрін үйренген мінкей осы сөздердің мағынасын түсінсеңіздер құрметті ағайындар лайк басып Қаржылық қойыңарл еркелікке шығады де Номан, енді сен кәсіпкер болдың дейік ақшаны көп таптың не істейсің ол көп ақшаны ең бірінші ата меккеге жіберемін мінекей сосын адамдар не үшін барады меккеге аллаға құылық ету мхм жақсы ерке меккеге жібересің сосын содан кейін ата анамның керек жарақтарын үй көлік заттарын беремін так бол екінші сосын гитара жоқ болса да образға кіріп гитара тартып жатыр а ә? өзіме керек заттарды да алам не ол керек заттар нақты нақты айтайық біз ө қазір жігіттер сияқты көрдің ғой ата аналарды шығарып жібердік жаңа сеің әкең келіп еді әкеңе айтық зшыға тұрыңыз дедік димаштың анасы келіп еді анасыа айтық шыға тұрсын дедік бұл жерде жігіттер сияқты әңгіме айтайық ә, біз ешкімнің құпиясын айтпаймыз бар болған ютубтан көреді халық не аласың өзі ә, мобилография саласы ұнайды ммхм іі өзіме стабилизатор мхм камерасы жақсы телефон аламын м мхм мхм сол саламен айналысқан ұнайды сол саладағы құралдарды аламын соны аласың иә мхм жоқ енді мысалы қара өзіңе ақша жетті ата анаңа ақша жетті ата анаңң бәрі керегін алдың енді артық ақша қалды ғой енді ол енді бүкіл нәрсе өзі біз өткен бағдарламада балалардың қанын жіп едік қой ақша болсын не істейсің ақа болсын не істейсің деп ары қарай не істейсің енді кәсіпке салау жоқ кәсіпке саласың жоқ енді көп ақша келе береді келе береді үй жетеді машина жетеді қайта қайта машина қайта қайта үй ала бересің ба не істейсің ары қарай жоқ қазір ақша жинап жүрсің ба жоқ жинамайсың ба қазір андай кафе нелер бар ғой ресторандар сол официанттарға не кепка сатып бастайын деп жатырмын былай кафенің атын жазып мінекей яғни даяшыларға кафенің қызметкерлеріне атын жазып ол идея қайдан келді саған ең бірінші өзім кепка сатып бастайын дегенмін сосын әкем айтты андай жазу жазып сатсай деді сосын hmm. бір неден бір кафеден не біздің ауылда көже сататын жер бар да арығаттың көжесі енді хит көже ғой иә бір жерде деген не бар Ка кі кіш кішігірім кафе содан не түсті <клод> заказ түсті бір жерде деп сол өзінің жазуы бар төбесінде сондай <клод> шрифтпен бір жерде деп жазып берсін брендін жазып иә иә yeah. солай кепкамен кепкаға жазып берсін өздері hmm. сол жерде жүріп қызметкерлерге жақсы <клод> енді <клод> сен <клод> қазір жасаймын деп жатрсы сабақ жақсы ба сабақ төртпен төртпен яғни негізінен төртпен бе әлде төрт пен беспен ба бес бар арасында жоқ па төртпен кіеңтөрт па кілең төрт ол кедергі келтірмейді ме ертең кәсіпкер болуға жоқ кедергі келтірмейді ма негізі қай сабақ жақсы оқисың сабақ ұнайды негізі қазақ тілін ұнайды сосын қазақ тілінің қазақ әдебетін ұнайды қазақ әдебеті ұнайды и жақсы оқисың ба ертең кәтіпке барсаң санайсың ғой ертең санаймай қалмайсың ба калькулятор бар ғой заманды қиындатпаңышы жаға деп қойсйын қазір жиырма бірінші ғасыр дамыған заманмнекей искусственный интеллек сендерді үйде еркелетед ма қалай еркелетеді жаным менің дейді да кім айтады жаным менің деп кім айтады папам айтады и мамам айтады м сені нұғман құлыным дейді м нұғынай дейді нұғынай дейд ма нұғынай сол кезде сен қазір кішкене ұяласың ба енді он үш жастағы жігіттер ыыы өздерін жігітпіз деп сезініп қалды ғой қазір ұялып қаласың ба бұрын қазақтар он үште үйленген дейді ғой сен үйленуге дайынсың ба қазір саған бір қыз тауып берсек дайын емес қай қай жаста үйленемін деп ойлайсың бір жоспарың жоқ па бұйырған уақытында ғой дұрс қой енді алла тағала енді қай і жаста үйленсең де ала бұйғанаыпе тын қолды бүйтіп ашып отырыңдар мына бүйтіп отырған адам негізінде әңгіме айтқысы келмей отыр деген адам деген дегесен мысалы қара ай жса үйленсең де қай аыт үйленсең де алланың бұйрған уақыты болады ғой әңгіме жоқ біра енді адамның өің жігітің өің жоспары керк қой осы кезде депенді мен ағ кәсіпке қатсы жспарла жатысың ақшға қатсы жоспарлап жатыр жиыма жиырма бес жаста сеңш жиырма мен жира бестің арасы иә енді екеуіңе де сұрақ президент болсаңдар президент болып кетсеңдер да енді өмірде бірінші қазақстанда қандай нені өзгертетін едіңдер не жасатын едің қандай заң қабылдайсыңдар ма не істейсіңдер сен мысалы президент болдың дейді димаш димаш сен президент болсаң білесің ба қазір қазақстанның президенті кім президент кім бізде қазақстанда ой шатастыратындай емес қой өзі екеуі ақ еді ғой осы болғаны ма иә ұмытып қалғам ұмытып қалдың ба негізі ұнай ма саған президент ұнамайды ма неге президент болғың келе ма болғың келмейді саған ұнай ма президент гитара тартатын президент керегі жоқ өзі бізге саған президент ұнай ма президент ұнайды бірақ президент болғаны ұнамайды а президенттің өзі ұнайды бірақ президент болған ұнамайды иә енді сен президент болсаң е болып қалдың дейік өмір болғанан кейін түрлі нәрсе болады ғой қандай заң қабыдайсың бірінші не істейсің айтшы жол ауыл ауылдарды аралап жолдар асфальт төсеймін мінекей аха қалада мысалы пробка деген көп қол әр светофорға бір бір менттерден әр светофорға бір ментен әр светофорға бір неден мент мент полиция қызметкері деп айтамыз иә полиция қызметкері деп мен деген деднсл ол бізге кент емес енді бірақ ент да ондай сұрақ болыпқалуы мүмкін димаш енді ә, біз бағдарламаға келгеннен кейін сендерге арнайы дайындаған сұрақтарымыз бар енді жаң кіріспе бөлімі ғой енді сұраққа өте салмақты үлкен жігіттер сияқты жауап беріңдер иә мхм ма үлкен жетіге келдің үлкен жігіт болдың ғой сондықтан салмақ салмақты сұрақтар қоямыз саған үйде ата анаң ұрса ма қандай кезде ұрсады Қа папам қазір жанымды шығарамын дейді да жаныңды шығарамын дейд ма сосын мен оның ішінен бұра саламын ғо айбай айбай деп жатып қолды әйбай айбйей ал анашың ұрса ма саған ұрысады қандай кезде ұрысады мен бірдеңе бүлдіріп қойсам не нәрсе бүлдіресің үйде сен шаш тастаймын мхм мм сосын тамақты дұрыстап отпай былай отырып мына жерге түсірген болады сол кезде ұрысасың саған ұрысқан кезде сен қандай көңіл күйде боласың жаман жаман көңіл күйде боласың ба негізі балаға ұрысқан дұрыс па дұрыс емес дұрыс емес па а ұрыспау үшін балалар не істеу керек сонда шашпауың керек мхм сосын білдірмеу керек ештеңе ал енді сен бірдеңе бүлдіріп қойдың енді ше жаңағыдай тамақ дұрыс жемедің емес істемедің сол кезде ұрысқаннан басқа не жолдар бар мысалы мамаң ұрыспау үшін не істеу керек ол нәрсені жасамау керек жоқ сен жасап қойдың сол кезде мамаң ұрсу керек па әлде ұрыспай да шешуге бола ма оны қалай ойлайсың ұрсады ғой ұрысады бәр иә бәрібір иә ұрысу керек иә ноғман сен қалай ойлайсың баланы жазалаған дұрыс па жоқ Жа, жазалағанболғанда ұрысқан дұрыс па жоқ қазір балалардың психологиясына дұрыс тимейді деп ойлаймын не істеу керек мысалы жаңағыдай бірдеңе үлдіріп қойдың сен ше үйде бірдеңені сындырып алдың ба бірдеңе ылдың сонда әке шешең саған дұрыс жай сөзбен айтуға болады жай сөзбен саған ең қатты ата анаңнен ұрысқан кезі есіңде ма есіңде жоқ па ұрыспайы ма саған мүлде жоқ ұрыса ма әлде дауыс көтеред ма әкең енді кішкене қой деп айтатын шығар айтпайд ма ұрыспайды көп і бір зат дұрыс істемеген кезде жай айтады айтады ади ұрған кезі болды ма бір қамшымен бүйтіп сауап жіберген ыы сенің ойыңша қалай сырым қазір енді да, ыыы бұл көп талқыланып жатқан сұрақ қой енді yeah, иә иә yeah. ата аналардың миы қалған не, не істейміз енді баланы ұрсамыз ба ұрыспаймыз Ұрспай, ба не қылып жібердіңдер сендер өздерің деп ата аналар көп қазір иә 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 осыған сенің әке ретіндегі өзің ойың қалай енді менің ойым менің түсінгенім бізден yani, өзі бүкіл сұрақ мынаған келіп тіреледі ғой hmm. отбасыны кім басқарады дегеннен бастап тіреледі да ата ана еркек басқара ма әйел басқара ма ыіы әйел ұрыспаса да еркек арасында қой деп айту керек сен неге оған қой деп айтпайсың деп жаңаы әйелдер шығып жатады деген сияқты менің түсінгенім отбасын еркек те басқармайды екен әйел де басқармайды екен отбасын негізі белгілі бір ереже басқару керек екен заңдылықтар иә заңдылықтар енді ол бір отбасыда діни заңдылық болуы мүмкін бір отбасы тек қана дәстүрге сенген болуы мүмкін бір бір отбасы бәрін қамтуы мүмкін әр отбасының заңдылығы әртүрлі негізі өйткені ол өзінің сол қалыптасқан табиғатына адамның мінезіне байланысты қалыптасады ғой енді сол заңдылықтар бұзылған кезде осы отбасы үйдің өзі қазақстанда да солай ғой қазақстанда да мысалы біз қазір бүкіл балаларға ұрыспау үйтпеу керек керек бірақ қазақстанның заңдылығының өзінде мемлекетті үлкен бір отбасы деп алатын болсақ бізде мынау ә, тәртіп бұзған адамды біз кешегі ғана сот өтті бейсембаевтың соты сол кезде енді оған бір мейірім таныту керек адам өлтірсе байқамай қалған шығар деп біреудің баласы деп отқан жоқпыз ғой yeah. оны жазалау керек үйту керек бүйту керек деп отырмыз демек адам баласы белгілі бір тәртіп бұзған кезде оның бір бәрібір қайтарымы болатындығын немесе жазасы болатындығын немесе оған ұялу керек екендігін сезіну керек деп ойлаймын мен ол жерде ол міндетті түрде біреу айқайлап эмоцияны көтеру емес иә бірақ қатал сенікі дұрыс емес деген сөз бәрібір айтылу керек шығар деп ойлаймын да енді ол адамның табиғатына байланысты біреу оны қатты айтып қалуы мүмкін біреу оны жұмсақ айтуы мүмкін бірақ бәрібір сол нақты бір шекаралар сылу керек шығар деп ойлаймын мен өйткені бәрібір ардың әдептің шекарасынан аттап үйреніп алған адам иә бала екен деп оның көңіліне қарап оны әйтеуір ол білгенін істесін деген адам ең соңында ол қоғамға да зиян тигізетін қазір де көріп жатырмыз ғой баяғыда бір кісілердің йтатын сөзі бар ғой бұрын қиындықтан қорқушы едік қазір қиындық көрмегендерден қорқамыз деп yeah. иә so, сияқты ондай балалар түбінде бір жақсылық әкеле қояды деп ой, ойламаймын сондықтан менің ойымша жалны жалу керек деп де иә мен енді өзімнің осы баланы ұрсуға жазалауға байланысты толық пікірімді осы әкетайым кітабына жаздым ә, жеке менің өміріме бір әсер еткен тұстары және өзім бір бейтарап қараған бір тұстары бар сондықтан ата аналар ә, баланы жазалау дұрыс па дұрыс емес па деген сұрақта өмірде болған оқиғаның негізінде жазылған мысалдар бар әкетайым кітабынан толық оқи аласыздар және өздеріңіз соны ұстаным етіп қолдансаңыздар болады бірақ бұл міндетті түрде бір ол ә, бір шектен шыққан жағдайда жазаның шектен шыққан жағдайда балаға кері әсер етуі мүмкін мүлдем оған реакция бермеу де кері әсер етеді осыған қатысты мен байқайсыз ба мен қазір соңғы кезде көп ойланып жүрген нәрсем қоғамда байқап жүрген нәрсем бізде әдейі істеле осы нәрсе қолдан жасала ма әйтеуір қазақты бөлу үшін бе екен кез келген салаға байланысты қазақтарды бөліп қоятын бір нәрселер қалыптасып қойған екен енді ең қызығы сен ортасын айтсаң сәл бір граммға байланысты бір салмағы өзгеріп кетсе қазір мысалы қоғамда феминизм әйелдердің құқығы деген нәрсе yeah. қозғалп өз жатыр ол негізі дұрыс нәрсе өйткені әйелдердің құқығы тапталмау керек оларға да ұруға болмайды соғуға болмайды олар шынымен ғой енді әйел аам баласын ұру деген нәрсе дұрыс нәрсе емес қой негізі бірақ Ә, бізде қазір сәл болса да еркектің құқығын туралы сөйлесең немесе еркектің қадір қасиеті туралы сөйлесең бітті сен әйелдерге қарсысың деп адамдарды бұрынғы бір бұрын үш жүздің үш жүзге бөлінген ештеңе емес енді еркек пен әйел қылып бөліп жатқан сияқты да сен дұрыс бір дұр, дұр, дұр жағына шық әйелдерді жақтамасаң әйелдердің дұшпанысың деген нәрсені жасап ватыр да бұл дұрыс түсінік емес деп ойлаймын да мен со кезкелген жағдайда негізі ортасы деген нәрсе жақсы ғой өйткені балаға бір жүз пайыз қатал болды деп жоқ бүгінгі жоқ біздің мына жасап отқан жобаның өзі жалпы балалардың кішкене бір санасын ой өрісін кеңейту ғой сөйлесу арқылы өйткені неге бұл кез келген өмірде болып жатқан құбылысты бала қалай қабылдайды кейін өміріне ол сүйегіне солай бітеді екен мысалы мәскеуде мынандай бір эксперимент болған екен ыыы әйелдер қазір әйелдерді айтып жатсыз ғой машина айдауға құмартатын әйелдер көп қой енді бізде иә иә өздері жүргісі келеді заман соны талап етіп тұр деген сияқты барлығына үлгеру үшін сонда психологтар ә, көлік айдайтын әйелдердің барлығын жинаған екен да мынандай бір сұрақ қойыпты қасыңызда күйеуіңіз отырса сіз әйел адам ретінде рөлді басқарып отырсаңыз ә, және айналаға қарап отырасыз ғой енді адамдар кетіп бара жатады сонда күйеуіңіз жасыл жанды деген кезде сіз қандай көңіл күйде боласыз дегенде бір әйелдер айтыпты енді ол мұқият бол біз қазір жүреміз деп айтып жатқан шығар мен оны солай қабылдаймын депті екінші әйелдерден сұраса күйеуіңіз сізге жасыл жанды десе сіз қалай қабылдайсыз десе енді ол мені кемсіту ғой енді мен соқыр деп ойлай ма неменеге ері жол ережесін білмесең неменеге рөлді басқарасың сен жүрмейсің ба тез тез деп ұрсу деп қабылдаймын деген екен да сонда қарапайым жасыл жанды деген сөздің өзін адамдардың өзі екі түрлі қабылдап тұр әл қанша адам болса сонша пікір -пі -пі болады дегендей сондықтан бұл жерде бала сіз тәрбиелеу мақсатында ұрыссаңыз да оның қандай да бір бағыт бағдар көрсетсеңіз де оны маған жанашырлықпен айтып жатыр деген деңгейге дейін сөйлесу арқылы пікірлесу арқылы ата ана жеткізу керек жеткізу бізде ол жоқ бірден келіп іі нәтижеге жылдам жеткіміз келеді да сол сәтте жазамен барлығын шешіп тастағымыз келеді ғой енді ақыр аяғында ол негізі нәтиже бермейді бірақ сол сәтте әйтеуір бізден қорыққаннан неқылғанынан әтеуір болды сенікі дұрыс ағатай дегенмен бітеді ғой әлгі белгілі жырау алмас алматовтың әлгі әкелерге байланысты бір ғибратты оқиғасында мына бір дүние бар ғой ыыы балам бала күнімде өзім шешем ұрысып ы шатаспасам осылай болу ғой оқиғаның желісі шешем ұрсып көңіл күйім түсіп кішкене көзімнен жас ағып отыр еді әкем қасында өтіп не болды оның жұрғаны түсіп кетіпті ғой дегенде шешем ұрысты аямай жазалады деген ғой енді сонда құдайға шүкір айтып өгей шешең ұрыса не істер деп айтты дейді да мм сонда ұрысып жатса жаңағы инесі тепкен құлынның еті ауырмайды ғой өзіңнің анаң ғой дегенді ііі қоғамнан жалпы өмірден тағдырдың таяғын жеп өскен қаншама балалар бар сол ата анасының ұрысқанына мұқтаж болып отрқан ата аналар бар дегенді ұзақ лекция қылып айтпай ештеңе етпейдіиә өгей өге шешең ұрса не істер деп өтіп кетті дейді да сол сөз мен бір жігіт болып қалыптасуыма бірден есімді жинап алуыма әсер етті дейді мм яғни ол сөзді айтты өгей шеше ұрысқан деген не деп түсінбей қалған жоқ та ол заманның балаларым өйткені hmm. неге күнделікті тәрбие жұмысы бар қабылдау өте жақсы да сондықтан біз атана ретінде біріншіден ұрысқанға дейін осы бір ә, бас баспалдақтардан өтіп ә, баланы сондай деңгейге жетк және бұл жаңағы ол алдындағы айтқан сияқты негізі ертіп жүруге де келетін сияқты өйткені yeah. өзі өмірді көріп жан жақта яғни өгей шеше деген нәрсе бар мына жақта қаншама тағдырлар бар, бар, бар деген нәрсені көріп өскен бала ол осы нәрселерді түсінетін болып тұр ғой бізде көп жағдайда ана неде ана буддизм дінінің қалыптасуы туралы бір аңыз бар да өзі атақты аңыз бар ғой сидгарта гаутама деген кісі осы буддизмнің негізін қалаған дейді Құлға. сол негізін қалаған кезде ол кісі бір үлкен байдың бір кейбір жерлерде патшаның деп келеді бай патшаның сондай баласы болған екен дейді енді ана оның әкесі баламды керемет адам қылып шығарамын деген мақсатта оны сарайдың ішінде ештеңе көрсетпей өсіріпті дейді да кәдімгідейбәріне сақтайм деп па бәрінен сақтаймын депбыла қамап қойған содан енді бала деген өспей қоймайды ғой енді бір күні он сегізге келеді сыртта не бар екен деп қызығады сөйтеді де үйден қашып шығады ғой сөйтіп бір қызметшісіне айтып ортақ не айтып қашып шығады сөйтіп қашып шығады да қызметшісімен бірге келе жатса бір жылап жатқан адамды көреді ей бұлар кім неге жылап жатыр сөйтсе бұлар кедей осындай кедей деген нәрсе болад мә кедей деген нәрсе бола ма ойбай деп одан ары қарай өтсе тағы біреу жылап жатыр дейді сөйтсе ол не болған осындай осындай димаш тыңдапватрсың ба тыңдапжатс ба қызық болып атыр ма саған мхм соған андай бір ауру бала деп ой ауру деген болад ма деп одан ар қара тағы біреу оның жаңағы баласы қайтс болып кеткен ей өлім деген нәрсе болады екен ғой деп онда мен мынау байлық деген нәрсенің бәрі мәнсіз екен деп ана бетіне шығып кетеді ғой yeah, ешқандай дүние де керек емес басқа да керек емес деп кәдімгідей мынау байлықты сарайды бәрін тастап кәдімгі бәдәуи болып кетеді да былайша айтқан yeah, yeah. дивана болып кетеді сонда айтқым жатқаны бізде көп жағдайда өзім адам шектей берсең ол шекарадан шығып кетіп арғы бетінен шығып кетеді ғой сол сияқты бізде де балаларды әйтеуір ешқандай ортамен араластырмай ештеңе жемегенді мен жемегенді балам жесін мен көрмегенді балам көрсін ешқандай жамандық көрмесін деп қоғаммен араластырмай бір өлім жітімге апармай әлі бала ғой бала ғой бала ғой деп содан біздің балалар ештеңені түсінбейтін айтсаң жаңғы ұқпайтын адам болып кетеді ма деп ойлаймын да негізі тәрбиенің ең жақсысы көрсету екен ғой сонда иә өйткені қазақ ыыы біреуді сөгетін кезде баланы ия болмаса үлкен адамды сөгетін кезде ең ауыр сөз көргенсіз деген сөз Yeah. немесе бір ә, тәрбиесімен, мен өзінің мәдениетімен бір сүйсіндірген адамды көргенде елдің баласы екен деп жатады да яғни hmm. yani, ол оның ата анасы ғана емес сол елді сол әулетті мақтайтын да көрген де елдің баласы өскен өнген әулеттің баласы деген сияқты көргенсіз деген ата анасы яғни yani, ешнәрсе көрсетпеген яғни үлгісі yani, жоқ с жүзінде көрсетпеген деген сияқты қарапайым ғана да бір мысал мысалы бір нәре йту олады мысалы енің қазір жасың нешеде жетті ма мен өзім бір балаларыма жасап көрдім осы нәрсені ол жақсы әсер етті енді болашақта е бір жақсылықты рия қылып айтуға болмайтын шығар бірақ осы жерде ііі ә, реті келіп тұрғаннан кейін ыы айтайық елге пайдалы болсын деген мақсатта мысалы кейде біз іі адамдарға осы пітір садақасын беру деген нәрсе бар ғой оразаның кезінде сондай садақа беру кезде бір ііі мұқтаж кісілердің тізімін алып қазір асар ме де басқа да қорлар бар оларға жібере салуға болады бірақ арнайы тізімін алып ауданда кім бар екен деп апарып беру дегенді жолға қалыптастырамыз да өйткені оны барған кезде оның жағдайын көрген кезде, сен жүрегің елжірейді кәдімгідей әсерленесің қуанғанын көрген кезде, әсерленесің ғой соған кәдімгі кішкентай осы бес жасар алты жасар балаларды апарып көрдім мен, олардың кәдімгідей сол жерде есейіп көзқарасы өзгеріп адамдарға деген мейірімі оянып келесі уақытта бір жалпы жақсылық жасайықшы деген ниетінің пайда болғанын байқадым да былай қарасаң бала деп қарағанмен қәдіргі міне жеті жасар димаштың өзі қаншама әңгіме айтып отыр бізге иә yeah. сондықтан сөйтіп ілестіріп жүрген бұл енді лайфхак ретінде айтып жатқаным ғой жалпы осындай бір қайырымдылық қайымдылық yeah, біе қазір бі қайырымдылық қорларына мен каспи голд арқылы барлығын жеңілдетіп жібереміз жаңа номан айтқанда жиырма бірінші ғасыр ғой деп yani, 20 -20 қойдып, үйде жатып әйтеуір бір <laughs> мың теңгеміз бес жүз теңгемізд ударып қоямыз оны өзіміз ғана білеміз бол құдай мен менің арамдағы бір не құпия болсын деген сияқты басқа не одан өзіміз де әсерленбейміз ал аяқтай барып сол жаңағы бір килограмм күріш болсын бір килограмм картоп болсын балаңды ертіп апарып берсең міне мынандай да әулеттер бар дегенді балаңа түсіндірмей ақ соны көзбен көрсетсең баланың жүрегінде бір мейірімнің өзі табиғи түрде оянады ғой иә yeah, иә yeah. балаға көп ақша емес көп уақыт бөл тұғырын тектіліктің орнатып бер де ата анамыз жақсы болса ертең аға ата анамыз ең бақыт біл. бала тәрбиесінде ата анаға көмекші құрал болатын айым кітабы сатылымда тапсырыс беру үшін төмендегі нөмірге хабарласыңыз енді қонақтарға да сөз кезегін беріп отырайық сөйтеік не қойсаң димаш енді бәріміз ата анамызды жақсы көреміз ғой иә сен де жақсы көресің ғой аха не үшін жақсы көресің өйткені сұлу да кім сұлу мамам ааслу папаң ше папаң сәл сұлу ма жоқ енді қандай сұлу ол красавчик мінекей көрдіңз баөтіріп жіері нұрман адамдар ата анасын не үшін жақсы көреді өзі ата ана сен дүниеге әкеліп кішкентай кезінен осы өскен жасыңа дейін баққанне бағып тәрбие беріп өсірді сол үшін сол үшін жақсы көреді иә сұрақ енді жаңа ме айтқым келіп сені баққан болғанда ше ә, мысалы әкең бір жерлерге ертіп алып бара ма сені есіңде бар ма осында апарды осында апарды деген сияқты қайда апарады айтшы көлсайға апарған мхм лагерьлерге жіберген медреселерге а одан бөлек бір андай бір жұмысқа бірдеңеге иә yeah. бір шаруаларға қандай шаруаларға барасың сенң кәзірг қолыңнан не келеді сенің жасың он үште ғой сен он үште уже кәсіпті ойлап ойлапватсың да кәсіп жасайтында қандай істер қолыңнан келеді жігіттердің қой соя ба иә yeah. қой соя аласың ба молодец сосын тағы Мабила... видео түсіріп бере аламын мобилография атқа шаба аласың ба иә yeah. hmm. керемет керемет сені онда оаламын бұйыртса ал енді сендерге сұрақ димаш сиқырлы таяқша дегенді көрдіңдер ма мультфильмнен кинодан иә көрдім бүйтіп қалған кезде бір күшті бірдеңе болып кетеді ғой иә мен көрдім бар би көргенде ше бір сиқырды жігіт болған соны шляпасынан бірдеңе шығарғанда бір қоян шығарған торғай шығарған хты торғай шығарған енді мен саған сұрақ қояйын сенің қолыңа сондай сиқырлы таяқша берсе не істейсің сен не жасайтын едің сонымен былай кір жайшты мамам айтады ғой былай кірді ана төбеге апар сосын оны бүктеп шкафқа сал дейді ғой сол кезде таяқшамен былай оны көтеремін де былай апарып бүктеймін де былай сала саламын сиқырлы таяқшамен кір жаюға бармай үйде бүйтіп жібересің иә қандай керемет сен не істейсің номан үйдің жұмыстарын істей беретін оны үш ақ рет қолдануға мүмкіндік бе аркетр сияқты ғой иә үш ақ қолданса бір екі үш не істейсің үйге ремонт жасаймын әп бәрекелді бірінші кетті ремонт дайын даланы есік алдын тазалаған ретеймін мхм екеуі бізде көрдім ба балаларда армандаудың қиялдаудың саны өте аз да яғни ә, әлгі телефонды берудің бір зияны неде дегенде ә, бала іш пысқанын ә, табиғи түрде жеңбейді Ө, бірден бір нәрсені көру арқылы ммыы жаңағы ата анада мазаламасын деп береді ғой енді көп жағдайда сөйтіп бала өзінің ішіп пісіп отқан сәтін бір нәрсені қызықтау бір нәрсемен айналысып кету деген нәрсе емес осылай техникамен өлтіріп тастаймыз да қазір мен де балаларыма сұрақ қойсаң осы бір екеуін ғана айтады анау мынау деуі мүмкін ары қарай негізі баланың қиялы әлгі ііі көшіп барады ұялыға не жетеді баланың қиялына деген қазақтың әнінде де бар ғой қара шексіз ол бір шегі жоқ адамның ақылына сыймайтын бүйтер едім сүйтер едім аспанды жерге қойып жерді аспанға шығарып көрер едім деген сияқты неше түрлі нәрсені айту керек қой бізде қазір үйді ремонттаймын дворды жинаймын ыы басқа бір шекарадан ол жаңа неден де байқадым мен оны бағана кәсіпті ақшаң бетен кезде не істейсің деген кезде де тоқтап қалып қалыватыр ғой сондықтан ата аналар балаларыңыздың армандауына қиялдауына шек қоймай мүмкіндік беріп осы сұрақтарды жиірек қойып отырыңыздар ішіп т және ол жерде танымын да кеңейту мәселесі бар сияқты әрине енді сен қандай кітаптар оқисың айтшы кітап оқисың ба жалпы кітап оқымайсың ба мүлдем кітап оқымайсың ба көркем әдебиет не істейсің енді кино көресің ба өзіңді былай мысалы сен егер үлкенжоқ бұл сұрақты былай қояйық кейде балалар ыыы сұраққа жауап бере алмай жатқан кезде сұрақтың формасын ауыстырып көрейік сендер жалғыз қалғанда не істейсіңдер мінекей көрдіңіз ба кино көремін кино көресің сен, сен димаш үйде жалғыз қалғанда не істейсің жалғыз қалып көрдің ба осы уақытқа дейін жоқ жалғыз қалып қалғанда фортепианоға дайындаламын сосын телевизор көремін сосын кино көріп аламын да сосын қайтадан дәу кітаптар оқимын айбай мә сен кітаптар оқисың ба қандай кітап оқисың төсек деген кітап оқимын төсек о төсек түсік а түсік енді ол да төсектің маңайындағы нәрсе ғой енді түсік па қандай ол күшік па олда, ә, ғайзқан, не ғой е ғазизхан сен не оқытып жүрсің балалары балаларды әкеліп тастап кетті мына жақа түсік туралы оқимын деп отыр негізі ше күшік шығар можетсондай екен егер сенде ақша көп болса жаңа сол сұрақты қойып отырмық қой ақшаң көп болса бір миллион доллар ақшаң бар не істейсің онмен қыдырамын мхм сосын бірдеңе сатып аламын сосын қалаға барамын енді адамдардың өзі қазір бақыт деген нәрсені өзі дүниеуи нәрсемен өлшейді ғой біз сұрақ көрейікші бақыт деген не не деп ойлайсыңдар бақыт деген бақытты болу үшін не істеу керек мхм түсінді димаш қазір айтады бақытты деген иә бақытты адам деп қандай адамды айтады бақытты адам деген мхм адамдар көргендей а адамдар күлген кезде ма мінекей өзі көрсетіп айтты да ө адамдар күлгенде дұрыс қой енді мінде бақыттыынұысқой шынайы жауап қой шынайы жауап әлгі мұқағали атамызға күшті айттыңәбесті беріп қой бесті бер бесті бер аха күшті айттың мінекей нұғман сен қалай ойлайсың бақыт деген не бақытты адам деп он екі мүшесі сау адамды айтамын он екі мүшесі сау адам енді күліп жүреді ғой мінекей иә он екі мүшесі сау болса қайтып клесіңдерші ә баяғыда ана сырым тісі кішкене қисықтау болған сонда сырым қарқылдап күлген кезде тісі көріні қалған ғой енді сосын жаңағы балғынбек ағамыз айтты тіс көрініп қалған емес көрінген де жасырсаң да көрінбей көрінетін тіс еді енді ол і сөйтіп айтайықшы оны соны балғынбек имашов айтқан ғой сырым сен қатты күлместен бұрын тісіңд жөндетпейсің ба деп сол жетінші сыныпта болған астанада соны сырым айтқан ғой ой аға ол стоматологтардың услугасы қымбат қой тіс шын ай ақша жоқ с ақша жоқ десе балымбек ағамыз айтады дейді ақшаң жоқ болса вообще білме деп сол сияқты мұқағали атамыздың ә, ал мен үшін ең бақытты күндерім балам саған бақыт іздеп жүргенім дегендей ата ана баласы үшін бақыт іздеп жүрген сәяті бақыт екен да бақыт деген сенің бала күндерің иә yeah. сондықтан бақыт деген адамдардың риясыз күлкісі деген димаштың да жауабы бір әдемі өте күшті өте жақсы өте жақсы енді димаш нұғман сендер бақытты болуларың үшін ата аналарың не істеу керек бірдеңе сыйлайды сосын күлдіртеді жоқ бірдеңе деп айтпа сен сен бақытты болу үшін не сыйлау керек атын айтсашы нақты айтшы нақты нақты бірдеңе деген ол түсінбейді ғой қазір бірдеңе дегенді де білмейді ғой мысалы енді саған не сыйласа сен бақытты боласың лего міне лего сыйлайсың яғни бүгін сенің бақытты күнің иә түске дейін өйткені легоны лего мен бес жасымда құрастырғамхм сол кішкентай леголарды сосын уже алтыға толғанда уже кішкене дәу істеймін соның уже жетіге толғанда одан да дәуін алдым кәі үйімде тұр үйіңде тұрма үйіңде тұр иә ұман сен бақытты болу үшін ата анаң не істеу керек денсаулығы сау және жұмыс жағынан бәрі жақсы болсабыын сендер үйде қанша баласыңдар бес бес сен нешінші баласың нешінші боласың мен екінші екінші м керемет а бірінші бала қыз ба ұл ма қыз қыз бала ма төрт қыз бір ұл ғой онда негізі көп жауапкершілік саған артады екен ғой иә сен үйде үлкенсің сен мықтысың сен тартуың керек деп иә сөйтіп айтады ба ы сен қарауың керек деп солай болады ғой қазақ семьяда димаш досың бар ма бар аты кім дарын асқар рауан сосын фатих сосын мұстафа ерсұлқар ералы ой сенің досың көп қой іргесін таспен емес доспен деген жігіт екен деп қойайсы енді ең жақсы дос деген қандай болу керек ол сонда ералы ералы сияқты ма ералы қандай ералы түп түзу отырады жақсы оқиды яғни түп түзу отыратын балалар жақсы оқитын балалар сен бірінші сынып бітірдің ба биыл иә уже тоқсан күн демаламын содан кейін мен уже екінші класс боламын охтий тоқсан күн демаласың иә күшті номан ең жақсы дос қандай дос болу керек адал адал ііі бір қиындық шыққан кезде жаныңда жүретін дос болу керек деп ойлаймын сен енді өзің достарыңа ең жақсы доспын деп ойлайсың ба өзіңді а сенің ең жақсы достарың бар ма адал сен қалай тексересің адал адал емес екенін қалай тексересің бір қиындық жасап көресіңб енді қызбен дос, дос, дос болған ұнай ма сендерге жігітпен дос болған ұнай ма маған жігітпен кәдімгі мықтыдай иә мықты жігіттермен дос болған ұнай ма қыздардың арасында достарың жоқ па біреуақ қана кім ол аты кім е айтасың ба жоқ а айта бер ал аты кім оның өзі бір досым болса оның атын қайтуы ұмытасың айман екі ол бір а ғой тоже а бірінші а дос па аха не істейсіңдер дос болып ойнайсыңдар ма қалай, қалай дос болдың осы қызды таңдадым да осы қызды таңдадың ба ай бәрекелді <laughs> керемет жігітінен қазақтың досы таба алмай қызы да болсаң мен саған мұншағамын айман деп қойсашы ол сұлу ы да х мен көрген сен енді өзіңді қандаймын деп ойлайсың ол сұлу сен қандайсың дам өзім фортепианоны мықты айтамын фортепианоны мықты айтасың айман сұлу керемет сосын мен деген боксты күшті бұрамын сосын егоы жақсы істеймін сосын сабақты жақсы оқимын жігіттің сұлтанымын десей бәрін былай құрастыратын дәу бірдеңелер құрастырамын да итімді қараймын итің бар ма сенің дәу ит бар дәу ит бар ма жер үйде тұрасың ба жаңа енді сен достарыңның арасында итіңді айтпадың ғой итің дос емес па досым ба досың ба иә әлде достарың ит па басынан сипалай берсе ол былай жата қалады жата қала ма жата қалад сосын ол аты кім аты Аққасқыр Аққасқыр? аққасқыр аққасқыр ақ қасқыр қауып ма а қауып алмайды ма сені тістеп алмай ма істеп алмайы жоқ ол тістемейтін ит хаски деген ит хаски деген ит па дұрыстап қарайсың ба енді оған аққасқыр ма ахаски ма үйдегілер ақ хаски деп біреуде тұрғанда ол ит ах сожертен алып алдық біз қайтып алдыңдар соны мойындаңдар енді әкелеріңе екеуің не істедіңдер ол біреуде тұрғанда оның аты хаски болған көрдіңіз көрдің сосын біз оны алып алдық та үйімізге әкелгенде ақ қасқыр болдық енді ол біреуге барса оның аты кім болады болашақта ақ қасқыр ақ қасқыр болып кете береді ма болд атын ауыстырған олар байқамай қалған көрд хаски болған ақ қасқыр б норман ыыы қыздармен дос болған ұнайды ма жігіттермен дос болған ұнай ма бәрібір ғой қыздардың арасында достарың бар ма иә аттары кім бір досым бар фариза мхм ол енді сенің сыныптасың ба әлде дос па сыныптасым сыныптасың қалай доссыңдар сонда достықтарыңды қалай дәе дейін... сөйлесіп тұрамыз мхм пікірі ұнай ма саған иә неге ол дос ретінде фаризаны таңдадың енді сыныпта қыздар көп болады ғой ақкөңіл адал андай көп көп ренжімейді ешқандай қалжыңдасаң бұл сұрақтарды қойып отырқаным өйткені ата аналар кейде балаларының достары кім екенін білмейді мм әйтеуір иә қара бала бойы бала сары бала деген бір белгілер бар бірақ ол оның әке кім мен бір көргенім ата да көрсе болады ә, атақты хабиб нұрмагамедовтың әкесі абдулманап нұрмагамедов сұхбат берген кезде ыыы ә, хабибтің достары болды дейді да сөйтіп әкесі тоғызыншы классқа келген кезде сол достарымен араласуына қарсылық білдіре бастайды мм hmm. неге қарсылық білдіресің бірге бірге тұрамыз бір бірімізді танимыз мен түскен суға ол да түсіп жүр бір мектепке барамыз дегенде әкесі айтыпты да олардың өмірлік мақсаты сенікімен бірдей ме деп баласы тоғызыншы класқа келген кезде осы мәселеге араласқан екен да mm яғни -hmm. біздің yani, екеуміздің әкелі балалы екеуіміздің мақсатымыз бар яғни mm -hmm. yani, спортты түбіне дейін қуалаймыз әлем чемпионы боламыз елімізге үлкен ә, бір ыыі ә, титулдарды алып келеміз олардың осындай мақсаты бар ма дегін жоқ так бір минус таңертең сен менімен -мен тұрып жаттығу жасайсың олар жасай ма әкесімен жаттығу жоқ жасамайды екі минус олар диета ұстай ма спорттық жоқ ұстамайды үш минус енді сендердің ұқсастықтарыңнан гөрі мақсаттарыңнан гөрі айырмашылықтарың көп сендер бір бірлеріңе келмейсіңдер сениә мүдделерің бір емес сен ол ортаға барсаң мен сенен айырылып қаламын деп иә ол балалар ұрлықшы емес ол балалар бір көрген емес жаман емес өмірлік мүддесі бір емес сондықтан қазір сенің қалыптасу жолыңда бұл балалардың саған керегі жоқ олар басқа көшемен кетіп баражатқан балдар ейді ғой олар басқа көшемен кетіп бара жатқан балалар кейін ер жетіп өзің ақылды тоқтатқан кезде өзің іріктеп аласың әлгі қазақ айтады ғой досты біз таңдаймыз олардың шынайысын уақыт таңдайды ал қонақтардың шынайысын ұйың ата аналар да сырым осы балалардың достығына да бір мән беріп қойған дұрыс сияқты иә өте өте орынды мәселе негізі өйткені шында да кейде әркімнің өз тағдыры бар деп қатты мән бермей жатады одан кейін оның негізі бізде үлкен маңызды нәрсе кезінде ана бір төрт таған осы нәрсеге уайымдағаннан шыққан анау досың саған ата болмас бірақ табылмайсың алмайсың арт дос анаңнан деген негізі бір уақыттар келген кезде адамның ең жақын досы ата анасы болу керек екен ғой негізі ал бізде көп жағдайда ә, мына дос деген нәрседе біз әйтеуір мектепте бірге жүрген адам ол саған бір салмақ салмайды саған ұнайтын сөзді айта бергендіктен иә yeah. ал ата анаң саған ұнамайтын сөзді дәл сол сәтте саған ұнамайды ғой ол саған дұрс сөз айтып отқан болуы мүмкін тңертең тұрғың келмей тұрған кезде тұр деп айтады істегің келмеген кезде істе деп айтады сонда оның сөздері саған ұнамайды yeah. ал енді достарың саған ұнайтын сөзді айтады сондықтан саған бір не айтса да досыңның сөзі өтіп тұрады бір қызығтұрады ғой бір қызығы біз осы таңдау еркіне келген кезде сол жерде бір керемет бір дархандық көрсететініміз бар ғой ә... ткн бала киім алатын кезде жоқ оны алмайсың мынаны аласың ақты алмайсың қызылды аласың оны жемейсің мынаны жейсің ананы оқымайсың мынаны оқисың деген сияқты барлық нәрсені бала есейгенше шектеп шектеп оған ешқандай таңдау мүмкіндігін бермейміз де ал кіммен дос болып жатқан кезде бала толықтай өзі таңдайды өзі ілсін деп иә өйткені бала бізден де кейбір нәрселерді артық білуі мүмкін ал өмірлік қарым қатынастарға осы таңдау мәселесіне келген кезде одан тәжірибесі әлдеқайда үлкен ата ананың ықпал ету керек осы жерде айтқым келіпватқаны жаңағы неге ол досты жақсы көріп кетеді деген кезде бізде осы ата аналардың оған айтып жатқан ақылының пайдалы екендігін түсіну моменті қалып кетеді екен негізі өйткеі біз балаларға бұл нәрсені дұрыс айтып жатырмы деп ойлаймыз ешкім баласына жамандық ойлмайды деген түсінік бар ғой ешкім жамандық ойламайды бірақ біз айтып айтыпватқан нәрсені оған достықпен жанашырлықпен айтып жатқанымызды түсіндіре алсақ жеткізе алсақ ол бізді дос тұса бастайды да негізі біз көп жағдайда оған достық көзқараспен болуды ұмытып кезеді екенбіз сондықтан біздің балаларымыз ұйықтап қала береді деген димаш ыыы сенің ұйқың келді ма үйде күнде ерте ұйықтайсың ба әлде түнде телевизор көріп сөйтіп ұйықтайсың ба бір абылай деген ағам бар сонмен абылай келгенде ше сонымен жатамын да қорқынышты кино көріп жатамысосын ой, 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 сол кезде көріп жатқанда ішім пысып кетеді барып өзімнің комнатама жата саламын Бізде бізде баяғыда қорыққан кино көріп таңға дейін ұйықтай алмай жатушы еді балалар қазір мен сосын қорқатын едім баяғда неден қорқасың сен неден қорқасың жалпы қорқ бір свет сияқты бірдеңе ақ тұрады сол сеттен қол көрінеді басы А кинода ма кинода кинодағыдай мынандай әумындай шашы барйй ол мндандай аппақ бірдеңке қай жерде көрінеді ол үйде ма қайда көрінеді үйінде кімнің үйінде өзінің а сенің үйіңде көрінед иә сол жерде осындай көрінеді да сен оны айттың ба әкее айттың бамн біз өзіміз жатқанбыз сосын мен қорқамын да мамам мама баам барам а жүгіріп барып жата саламын ғо мамаңа айтың ба димаш мамаңа айттың ба ана жақта шашы осындай бірдеңе бүйтіп жатыр деп иә әкеңнің шашы емес па ол жоқ жоқ осы жерде жатқан адамдар істеп жатқан ғой а біреулер әдейі істеген ба иә көлеңкесінен қараңғыда көлеңкеде сееді ғой ә қоы иә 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 сон содан қорқтың ба сен иә сосын ше бір мамам свет қоқ қойған да былай төбеде мен тұрамын да әдемілерді шошытам былай келеді да қарайды мен дәу болып мына төсекте тұрып аламын да дәу боламын да сосын мен ә былай ұстаймын деатамын да ол қашып кетеді ары қарай мәссаған сөйтіп қорқытасың ба сен мәсаған оны қайдан үйрендің қорқытуды а қайдан үйрендің қорқытуды өзім білемін да былай тұамаа көрсетші қалай қорқытасың ал көрсетші қалай қалай қорқытасың ал тұрасың да былай тұр былай былай тұрамын да сосын бір әдемі келгенде бу деймін да ол шошып кетеді да кете қалады ғой и былай светті қойып қоямын да былай телефоннан сосын мен дәу боламын да ң етемін да а деймін ол құлайды мінекей пранк жасаймын деші пранктың түр түрін үйге барсаң кәдімгідей адамдар кішігірм қорлықтар көрсетеді екен молдец сен неден қорқасың енді сен он үштесің сен ақыл тоқтатып қалдың ыыы өмірде ней, не не нәрседен қорқасың алладан мхммысалы бір адамдар биіктіктен қорқады бір адамдар суға түсуден қорқады бір адамдар жалғыз отырудан қорқады сен неден қорқасың әркімнің өзінің бір фобиясы табиғи қорқыныш болады ғой иә yeah. иә әлде ондай жоқ па қараңғы бір жерде жатқан кезде көзге, көзге бірдеңелер елестейді өзіммм отырған кезде мысалға ше телефон көріп отырамын да қараңы жерде бұрыш бір бұрышқа қарасам бірдеңе көзіме елестейді де сосын бүйтемін ә. жоқ болып кетеді сөйтіп телефон көріп отырамын да былай бірдеңе бүйтіп жүріп өткен сияқты болады сосын көзімді ашып сосын не істеймін не телефонды яни елесінеден қорқатын бола қараңғылықтан қор қараңғыдан қорқатынбол қараңғыда өзі қараңғыда адам өзі қиялымен елес кете береді ғой аы қарай не сотканы көп қарайсыңдар ма мен кішкене ғана қараймын мама мен папамен звондасайншы мама мен кішкене телефон көре тұрайншы бес минут деймін да мен бес минут былай қолмен былай санап отырамын да сосын тез тез маған тез тез жүгіріп барамы да бере саламын да қайттан кетемін да кітап оқи саламын мінекей а телефонда не қарайсың сонда сурет қараймын сосын звандасам өзім сосын жазам, сосын мультфильм көремі қандай мультфильм көресің человек паук кино человек паук көресің ба димаш үйде бір нәрсені өзгерткің келе ма сен мхм нені өзгерткің келеді үйде мысалы үйдің кейде цветін басқа ауыстырғысы келеді кейде бір адамдар басқа тағы да бір адамдар үйде болса екен дейді үйді ауыстыру үшін маған үйді мынандай ойын қылғыым келеді қандай ойын қылғың келеді үйде үйде анандай акула жүріп тұрса ана былай ағаштар тұраді сонымен жүріп жүріп тез тез выех деп тұрады басында соны сол есікті ашсам ішінен кіремін басқа ойынға барам. а үйдің ішінде сондай болған қалап тұр ғой иә үйде сондай болғанын қалайсың ба бір бөлмеден бір бөлмеге кіргенде ойын ауысып тұрады иә мамама бару үшін осындай ойын басталып кетеді ғой иә иә керек мамама. баруым керекпін мамама былай ал мен о еемені жеп қояды о а сен сол сегіріп-сегіріп секіріп келем келе ма анашыңа жоқ енді мен ана ағашпен баруым керек ағашмен жүреді ортада акулалар шығып жеп қоюы мүмкін егер тез өтіп кетпесе акула жеп қояды сондай ма жоқ жоқ аай сегір салса ағашпен жүрмей жеқоясуға батады да уже былай жүреді да уже акула суға кіреді да жеп қояды а сен соса вот ал ана ағашпен жүрсең жай ол жемейді уже былай әлі былай қарап жүре береді қарап жүре береді алло ғайисхан бір акула он ағашқа заказ еді нұғман үйде не нәрсені өзгерткің келеді үйдің ішіне ғимаратқа ғана қатысты емес адамдарға байланысты тәртіпке байланысты тәртіпке байланысты үйде мысалы мына мына нәрсе ұнамайды ыыы үйде біреулердің ұрысқаны ұнамайды немесе үйде біреулердің көп ұйықтайтыны ұнамайды деген сияқты адамдар бір нәрсені өзгерткісі келеді ғой нені өзгерткің келеді қолыңда мысалы саған сондай билік берілді дейік билік болғанда бір сондай бір күшті бір мүмкіндік тарс дейсің қазір өзгеріп кетеді десе не өзгертесің мм осы жерде ана ойланатын сағаттың несін қосу керек қой чық чық үйде не өзгерткің келеді мысола үйде ііі үйдегілер көп далаға шықпайды да аха бәрі көбінесе үйде отырады сол күніне мысалы бір мезгіл дға шғ тұрған далаға шыққанда барлығың бірге ме әлде барлығы жеке жеке ме бәрін бірге отбасымен шыққанды қалайсыңдар ма иә сен жек үйде тұрасың ба негізі иә енді жер үйде шаруа бар шығар жұмысқа шығатын шығар андай бірдеңе жасауға шықпай ма шығады Шы, сол бұл жерде бір ә... әлде бәрің бірігіп шыққанды қалап тұрсың ба сен нд маевка сияқты ма иә сол маевка сияқты да есіктің алдына тапшан қойып па бір тапшан қойып табаға нан соңғы рет қашан шықтыңдар отбасы болып маевкаға ма маевка емес жалпы отбасы болып сен жаңа айттың ғой осыны армандаймын осыны өзгерткім келеді деп есіңде ма соңғы рет қыдырып неге барғанбыз түркістанға ол қай уақытта болды ол ыіі апрельде барғанбыз көп болмапды па жақсы ғой сол кезде бір әсерленіп солнегізі қонаққа жиі барған ұнай ма әлде қонақты жиі шақырған ұнай ма қонақты шақырған ұнайды неге неге барған деген ұнамайма барсаң бәрі дайын тұрады қонақсың ау барғанда ұнайды ғой бірақ андай үйге қонақ шақырып туысқандармен туысқан іні аға срай ғойала отқан кезде мәре сәре болып ағайын туыспен бас қосып дейсің ғой иә нұғманның табиғатына сол жақсы келеді екен да иә яғни отбасылық бір демалыста бір арқа жарқа бірақ сен негізі андай жеке қалғанды көп ұнататын сияқтысың иә шабытың жеке қалғанда ашылатын сияқты иә сенің иә димаш қонаққа барған ұнай ма қонақ шақырған ұнай ма шақырған ұнайды несі ұнайды қонақ шақырғанның өйткені үйді тезте жинап тастаймыз да так бірдеңе сыйлап былай бірай тылып аламыз да бір қорқытамыз да қонақтар келгенде дайын тұрады да тап таза тамақ дайын тұрады өзі қазақ өзі қонақ келген кезде дайындалып құда келетін кезде үйді жинап сүйтеміз ғой қал бұныі кішле қорқыту екен деген. ал біз оған баратқанда, олар олар өздерін жинайды. Өздері жинайды жинайды. жинадыжийдысыр осы қалай осы біз осыған ойын қалай сен, қонақ келетін кезде әлгі сол ы өмірі қолданбайтын керемет ыдыстарымыз шығарамыз күнделікті жей енді қазақ қонақжай халық екенін түсінеміз бірақ соны бір үйде де бір дәстүрге айналдыруға келмей ме негізі мм айтайын ба айтшы шынымды айтсам негізі осы нәрсе ма, маған ұнамайды маған маған бір осы нәрсе ә, қонақ күтуді біз қиындатып жіберген сияқтымыз да иә содан кейін де бізде бір араласу деген нәрсе азайған сияқты бізде өзі қонақтың қонақ шақырудың мақсаты мақтану болып кеткен сияқты меніңше үшінше йткені мә бізде осындай ды бар әйел адамдардың негізі қонақ шақыру да қонақа баруда бір әйл адамдардың тмасы ғой мін осындай дысар алдықаір мына нәрсе хит болып жатыр екен мынадай ыдыстар мындай салат жасап жатырмын өзіміз отырп шай үш салат төрт салат бес сала оның төртеуі бесеуі желінбейді да негізі ше сөздің ашығы негізі қарапайым бір ет димаш жең қанша салат болған дұрыс енді сырым айтып отыр ғой төрт салат бес салатдеен артық деп біреуі ақ бір салат дұрыс па қандай қандай салат дұрыс қонақ келгенде кәдімгі помидор и қияр о міне қиын естіген жоқ қонақ шақыратын бол и бір ақ жағылатын нәрсесі болады ақ жағылатын нәрсесі ақ жағылатын нәрсесі бар дұрыс және оны жақпай оның жанына қойып қою керек та керек адам ө жағып алады әшейін былай төге салады өзі былай араластырса өзі былай былай енді қара мен сырым екеміз сенің үйіңе қонаққа барсақ сен қалай жасайсың сонда дастарханды былай велка қоямын сосын қазық и кішкентай қазықты и тарелка қоямын хмқандай тамаққандай сенің қандай бойың бар сондай стаканды қоямын қағым. мә бойға қарап ба ол стаканмен не ішеміз біз салат салат ішеміз ба қандай керемет салат жейміз сүт жейміз, шай жейміз. сүт жейміз, шай еміз сосын 1 литр сүт салат қияр помидор майонез алаты сен әкеңе айт қияр помидор және ақ құятын жоқ тамақ не болады сен тамақты айтпай майонез Қалай тамақ болады Жай, салат жедік сол қияр помидор жеп қайтып кетпейі ба қарнымызды о, палау сосын палау сосын лапша оннан жасалған сосын сорпа да пайдалы пайдалы сорпа пайдалы сосын макарон салат. сен осылардың бәрін дайындап қой жақында біз барамыз жарай ма сосын қай күнге барамыз қашан ертең барсақ бола ма бола ма жоқ онда қашан кім шешеді демалыстың онында келіңдерш демалыстың онында келеміз онында оны кім шешеді ғазизхан әкең шеше ма әлде анаң шеше ма қонақты кім шақырады шыныңды айт а сен шешесің ба а сен шешесің ба мінеке ер адам шешеді ғой мінекей көрдіңіз ба сөз жүреді қандай керемет шында да негізі араласу үшін қонақ күтуді қиындатпау керек сияқты бізге біз енді көңіл не деген нәрсені айтамыз да бірақ кәдімгі енді біз үкіметке ренжиміз ғой формальность көп деп ше иә өтірік нәрсе көп өтірік жиналыстар көп әкімдер келе жатса жол жөндейді деген сияқты ше тура сол біздің үйде де сол ғой құда болса той болса өтірік дастархан өтірік жаңағы шторы өтірік бірдеңе деген сияқты ол он жыл жасалмаған ремонт бала үйлендіре алады оның жақында ғана жасалғанын келген қонақ біліп тұрады ғой келген қонақ біліп тұрады да ол иә иә көкесі да ол иә иә сондықтан құрметті достар және оған қарызға кіреді ең жаманы қарызға кіреді иә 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 енді қазақ әйтеуір қонақжай деген сөздің ұғымның аясына барлығын сыйдырып жіберген барлық құрметті қонаққа көрсетеміз деп сол үшін ашылып төгіп иә ол тилде әңгіме жоқ ол көңіл жақсы ғой көңіл жақсы yeah. бірақ біз енді өз өзімізге салмақ ә, салмайтындай бір бірімізге әйтеуір шынайы болатын жоқ менің сұрағым оса... мынау еді үйде жарайды сол нәрсе бар дейік ал жылы жұмсақтың барлығы бар сол ыдыс бар соны енді тек қонақ келгеннен нетпей өзіміз бір отырған кезде, да, қолдануға болмай ма деймін да <laughs> болады ғой негізіқолдану керк ой жоқ айтып ватқаным сол егер жаңағы шынайылық деген нәрсеге өтсек иә өзіміз қолданып отырған кезде қонақ кеіп қалған еде ұялмай оыр кек та ол нгі құдай қонақ деген ұғым сол кезд қайтадан жаңғырады қайтадан жаңғырады дейді сосын және бір бірімізге кәіг абарласай келе алатын деңейд абарласқа келе жатырмн азі кесем бола ма дейтндей мысал аір көрдңіз алаға деін сіп кеткен е бүгін барсақ бола ма дегенде бұл ж ар жада ойлап тұр ғой біз үлгер мейміз ба деп бүгін келе ал массовка дайын болаы ма деп па массовка дайын болды тамақ алу керек продукт алу керек бізде қонақтык азді осы нәрсе ғой енді иә кемі төрт бес күнсіз қонақ шақырып қазір үйіңе барып бүгін ертең қонақ шақыраймыз деген нәрсені айта алатын ер адам аз м өйткені ертең қона шақырайын де жатыр е оның не біз әлі түк дайын емеспіз ана салт жасау керек торт жасау керек үйту керек бүйту керек дейді да содан кейін ер адамдар әйелдердің көңіліне қарап ойбай бүгін емес жаңағы осындай деген нәрсе шығады да керемет ә, біздің көрермендерге не айтасыңдар сендер қазір қазақстанның түкпір түкпірінен көріп отыр ә, димаш не айтасың көрермендеріңе қандай ақыл айтасың сен сияқты балалар қарап отыр біз димаш бізге не айтады деп күтіп отыр иә өсиет айталы бала қандай болу керек айтшы бүйтіп айтсаң болады мысалы құрметті достар ыы аман болайық сіздерді жақсы көремін менің әкемнің концертінен қалмаңыздар деп айтсаң да өзің білесің немесе немесе оларға тәрбиелі тәртіпті болындар деп айтсаң болады енді өзің білесің не айтасың сен сияқты балалар мысалы қарашы сенің жасың қаншада жетіде жетіде бес жастағы балаларға не айтасың мысалы сен бес жаста болған кездегі димаш сенің інілерің қарап отыр қазір телевизор интернеттен бізді сон не айтасың оларға білмеймін ақыл айтпайсың ба ақыл айтпайсың ба дұрыс болыңдар түзу жүріңдер деп айтпайсың ба аналарың тыңдаңдар тыңдасын ба ата анасын тыңдамай ақ ба мен өзім айтамын үйімде кімге айтасың әдемі и айсұлуға айтамынәдемі телефон көре мен бермесеменол жоқ жоқ дейді тағы да айтсам екі рет айтамын үш рет айтсам уже ары қарай уже мынандай болады а мынау кетіп қала ма уже уже бр ұратын боламын басыанб болам. ә, қой отбасылы тортрлы таң шығып жатыр қ сотты көп көрдің ғой соңғы болған соттардбіра енді қара әдемі мен айсұлу қазір бізді ютубтан көріп отыр айт ал әдемі айсұлу сендерге сәлем жолдаймын менің ақылымды тыңдаңдар деп айтасың ба айт қыздарды ұрмайтын шғарсың бірақ қыздарды ұруға болмайды ғой негізі бірақ арасында ұрып кетемін ол тыңдамай кетеді менікін тыңда млғтыңсдссын ол енді қара мен сені сұрайын қыздарды ұрған дұрыс па дұрыс емес енді сен неге ұрасың енді өйткені менің айтқанымды тыңдамайды ғой енді сен тыңдамаса сен сөйлеспейсің мен енді общение печение головокружение деген басқаша ма қарастыр жолдарын қартғой не деп айтасың он рет айтамын бірінші ескертесің қой деп айтасың иә он бір болғанда уже ол деген жоқ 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 дей береді бәрібір сосын мен уже ашуым келеді бұратын бұр ұратын боламын жүгіріп аламын ол қашады ал мен қатты жүгіріп алдына шығып аламын б алдына шығып аламы ол арққан кетеді де қайттан алдына шығамын м қала береді сосын мама келгенде әдемі димаш жүр бір жаққа барамыз дегенде ол қашып кетеді бір жақтан бірақ бәрібір енді қара димаш бұдан былай қыздарды ұруға болмайды сен басқаша жолдарын қарастыр жарай ма түсіндіріп айт мама бірақ өзі сұлуу емес сұлу емес қазір олар сені ютубтан көреді да үйге барғанда айтады ғой саған сен неге сұлусың сен кішкене тышқан сияқты екенсіңа сен аю сияқыеаюменсен кім сияқтысың динозавр сияқты мәссаған мінекей құрметті достар сіздермен бірге болған аю және тышқан десең т қонақтарымыз арыстан мен динозавар арыстан мен динозавр ай бәркелді ай бәрекелді өзі сұлу емес дегеннен өзі шошып едім өзі ақырын ақырын өзі ешкімді қалдырмай бара жатыр өзі меннен артық сұлу ешкім жоқ дег келе жатыр ғой ну жайлап жайлап бәрінен де сен сұлу деген саған арналған ғой негізі сен сұлусың ба өзің аға ағажігітке сұлу болу керек па жоқ красавчик болу керек красавчик болу керек қыздар красавица болу керек мінекей сен өскен кезде қандай әйел аласың сонда а қандай әйел аласың өскенде әйел аласың ба жалпы әйел аласың бакде үйленген кезде аха вот мен саған сұрақ қойдып көрдіңіз ба папаң сияқты үйленесің ғой сонда қандай әйел аласың қандай әйел аласың айман деген біліп еді айманға кеткенін біліп тұрмын ғой мен алло қайысхан құа қойшымкүлііолы болды ғой енді енді мен бірақ оны ешкімге айтпаймын мм жарай ма екеуміздің арамызда поо ютуб көрермендер ғана көреді болды жарай ма ал нұғман сен не айтасың біздің көрермендерге жандарбек ағайдың каналына инстаграм аккаунтына лайк басып тіркеліп кетіңдер ііі ата аналарыңы сыйлаңдар сырмағай тықандардыы енді өздерің көресіңдер сырмағайдың каналына лайк басып тіркеліп кетіңдер бәрекелді бәрекелді тағы не айтасың ақыл кеңес вот мен сендерден сұрайыншы сендер үйде осы ұрлық жасаған кездерің болды ма байқамай кәмпютр ұрлап алған бірдеңені иә ұрлап алған мен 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 тамақ ішіп отырамын да әдемі туалетке өтіріктен айтады да мен туалетке барып келемін төбеге дейін да төбеге барады да менің шкафымды алады да бір ақшаларымды алып алады да өзімнің шкафыма тығып қояды да сосын мен барамын да шкафымда ақшамды алайын сен өзіңдікін айт сен не ұрладың деймін ұрлаған сен бар ма иә бар не ұрладың әдемі ұрлап алса мен барамын да оны ашсам шкафымда өзімде жоқ болады ақшам сосын барамды, да әдеміікін ашамын да бар болады соны алып э, <гулес> аламын да е уәлиме неғып аласың деймін да мен алдым ә, баам мен төртеу баққан әлдым ғой деп еркелейді маған негізі ұрлаған дұрыс па дұрыс емес дұрыс емес <гулес> иә мм моман ыыы кішкентай кезіңде түсті ау деймін иә бүкіл баланың есіне түседі ғой өйстіп ал не ұрладыңйндгнеболған кішкентай кезің болған кезде қазір отызалтыда емессің ғой тоғызда ма сегізде 8 болғанмын сол кезде мен елжан деген досым бар мен екі жас үлкен болған так екеуміз менің үйіме келеміз ол далада күтіп отырады мен, мен үйге кіріп шығамын деймін ғой сосын мамам біреумен сөйлесіп тұрады шкафтың жанында так сосын не шкафта шкафқа асылып ойнап тұрамын да түскен кезде қолыма бір он мың теңге ілінеді бірге сырт түседі ғой ә... алып ғ қалтама салып кетемін ғой сен неге тура сол шкафтың жанына барып ойнадың білдің ғой сол жерде он теңге бар екенін жоқ шкафқа бүйтіп мамам сөйлесіп тұрғанда мамамнан бірдеңе сұрайын дедім ба шкафқа асылып ойнап тұрғамн сосын так он теңге жерге түсіп тұрады одан кейін ары қарай алдым да кеттім досым екеуміз магазинге бардық не алдыңдар жаз деген мороженое бар ғой ішінде домалақ домақ болы сондай екеуі алдық он мың теңге ғой еще сосын магазинде тәта тұрады да сдач жоқ не сдача береді көп қой қай қалтама салатынымды білмеймін не істетұін қолыма үстіп тұстап сосын бір кезде біз шығып бара жатқанда магазинша біреуге звондайды ғой мхм сосын досым екеуміз жеп отырамын да мамамның келе жатқанын көремін ғой мамаңа звондаған ғой содан опа енді үйге қайтамынх үйге қуалап апбарады сосын содан кейін жеге мороженое желкенен шықтыие сосын бір аптадай ма үйден шықпадым ғой не істеді үйге барғанда ұрысты ма ұрды ма ұрысты мх сосын бұрон болған ғой арыарай есімде жоқ бір апта үйде отырдың иә бірақ одан кейін қайталамадың ба абыройы бар баланың алғашқы ұрдығы ашылар деп иә yeah, иә yeah. қайта жақсы болған екен да кейде осы кішкентай кезде жасаған ұрлықтар кішігірім балаға тән бір тынақшаның ішінде қылмыстар кейін оның үлкен өміріне де әсер етіп жатады ғой ендіде бір жағы вакцина сияқты ма деп ойлаймын да иә сәл бір шеті шыққан кезде ата анасы ұрысады оның дұрыс емес екенін түсінеді екінші қайталанмайды да ана нәрсе жаңағы керек детский травмалар ғой иә осы мақалды негізі талдап отбасыларыңызбен отырып сөйлессеңіздер болады өткенде осы мақалды бір кісілерге айтсақ қазақта сондай мақал бар ма не дейді да абыройы бар баланың алғашқы ұрлығы ашылар деп қазақ әлгі мысалы жаңағы нұғман бірінші мороженойнан ұсталып тұр ғой енді егер сол кезде дүкенші хабарласпаса оның ғанасына, анасына анасы да байқамай қалса бұл оған дәнденіп алса одан кейін оны келесі бір тірліктерге жалғастырып ұластырып кетуі мүмкін бүгін жұмыртқа ұрлайды тау ертең тауқ ұрлайды тауы ұрлаған зауыт ұрлайды дегендейары қарай кете береді ғой енді құдай бетін алла қылсын мәселе осы алғашқы бүлдірген нәрсесіне ата ананың реакциясы ата ананың дұрыс болу керек екен да өйткені ол табиғи нәрсе болатын нәрсе бала қызығушылықпен алуы мүмкін немесе бір бұған дейін аха uh -huh. мен бір қош деп ватқаным бізде балаларымызға қатысты бізде балаларымыз қтты жақсы көргендіктен кейде идеал қылып жібереміз менің балам қателеспеу керек деген нәрсені миымызға құйып аламыз ғой иә сөйтеді да ол бала бірдеңе ұрлап қойса бір өтірік айтып қойса бұл мүмкін емес нәрсе сені мен осылай тәрбиеледім ба деп көп кішкентай балаларға ше ана қа қатты қабылдамай жатады ғой негізі оны бір заңды нәрсе сияқты адам болғаннан кейін қателесуі мүмкін бірақ негізі бұл сен жақсысың мен әлі де де сені жақсы көремін бірақ мына сенің амалың дұрыс емес деген нәрсеге қарай ойыса ол дұрысталад да енді кім нұғманның ата анасы сияқты нұғманның ата анасы оған түсіндірп бірақ жазасын беріп бір апта үйден шығармай бірақ әйтеуір ұрлықтың дұрыс емес екендігін түсіндірді ғой енді иә иә сол сияқты бір осы нәрсе жетіспейін сияқты а бізде ең қызығы баланың қателесу мүмкіндігін жоққа ғой тастайдығой Жо, сен бірен идеал болуың керек оған қателік тн емес сияқты қателік тән емес сен идеал болуың керек деген сияқты сен өзің деал есң бала идеал не болады о енді менің өмірімде болған бір ерекше бір оқиға бар әкетайым кітабын оқып жатқандар білет, құрметті достар барлық бала өзі біреудің ойыншығын өз алып кетеді барлық баланың басында бұл өтеді осы процесс өтеді Ө, сондықтан осы сәтте ата ана қалай ыыы онымен қарым қатынас жасауына байланысты осы әкетайым кітабынан оқып міндетті түрде өмірде іске асырыңыздар өйткені менің өмірімде бір үлкен бір өзгерістердің болуына жалпы өзімнің болмысыма әсер еткен бір оқиғалардың барлығын мен жаздым ыыы сондықтан осы тұсты ата аналар жіберіп алмау керек деп ойлаймын өзімнің басымнан өткеннен кейін мен де осы балаларымның бір алғашқы жасаған тырнақшаның ішіндегі қылмыстарына мүлдем басқаша көзқараспен қарайтын болдым да ол біздің де өтті ғой шыны керек ол қайта тәрбие болды енді өткенде сен менің елу мың теңгеіе ол балалықпен болды ғой деп қойс бүгін балалар ата аналарымен келген біз ата аналардың барлығын мынау түсірілім алаңынан шығарып қойдық өйткені кейде балалар өздерінің ата аналарынан қысылып ойларын еркін жеткізе алмай қалып жатады сондықтан бүгін шынайы сұхбат болды бұл жерде ешқандай сценарий жоқ сырым да жаңа келді бізде келіп отырмыз балалармен жаңа қайын жұрттан деп қайын жұртынан келіп отыр пойыздан жаңа түскен беті балалармен де осы сәтте танысып осы сәтте білісіп отырмыз сондықтан шынайы сұхбат болды ішінен алатын ой болса түйіп алатын нәрсе болса бұл біздің де мақсатымыз осы бұны көріп отырған балалардың ата аналары да балаларын бір жаңа қырынан танып біледі деп ойлаймын және көрермендерге айтатын нәрсеміз баланы бала демейік балалардан да қазір үлкен адамдар сабақ алатын қаншама жақсы ойлар шығып жатыр деп ойлаймын әрине ол сіздерге де сондықтан келесі бағдарламаға құрметті достар әкетайым бағдарламасына балаларыңызды қонақ қалып келемін десеңіздер ұлдарыңызбен қыздарыңызбен біз сөйлесуге пікірлесуге ашық ой бөлісуге біз әрқашан дайынбыз келесі кездескенше рахмет сендерге әкелбес жақсы жігіттер аман болыңдар өте тамаша